сая кеткен уақыт пен жұқарған жүйке қарағанды қаласындағы тестілеу орталығында ұлттық бірыңғай тест тапсыру кезінде жанжал орын алды емтихан басталғаннан соң арада бір сағат өткенде электр қуаты өшіріліп нәтижесінде 160 алпыс оқушы тестлеуді соңына дейін аяқтай алмады толығырақ тілші абай мектебінің оқушылары мен олардың ата аналары болған оқиғадан әбден абдырап қалған және олардан кешірім де сұралмаған 17-ші маусым күні қазақстан көшесі он а мекенжайында орналасқан тестілеу орталығында қаламыздың әртүрлі қала аудандарынан келген жасөспірімдер ұлттық тестілеуден өтті барлығы жүз алпыс адам жиналған уже там сидели час бір сағат сұрақтарға жауап беріп отырдық кенеттен құрылғылардың бәрі өшіп қалды жөндеу жұмыстарын жарты сағат күттік кейін ұбт бүгін болмайды деген хабар келді төрт сағаттық тестілеудің төрттен бірі өтіп жарты сағаттан кейін электр қуаты болмауының себебінен балалардың таратылуына тура келді және тестілеу күні 24-ші маусымға ауыстырылды ал бұл тағы бір апталық артық күйзеліс жол шығындары мен жоспарлардың өзгеруі асакаров ауданының балалары жолға төрт мың теңге жұмсап келіп енді міне не тест тапсыра алмай құр отыр включился свет мы два часа спали на жарық өшті кейін барлық тест тапсырушылар жарықты беріп қалар деп мен отырдық тіпті күте күте үстел үстінде ұйықтай бастады кейін бәрімізді қайтадан тапсыратымызды ескертіп қайтарып жіберді кімге шағым айтарымызды білмей қалдық білім басқармасында түсіндірілгендей қазақстан республикасының ғылым және жоғары білім министрі бұйрығының негізінде ұбт ны ұйымдастыру және оны өткізу үшін юfutuр жауапкершілігі шектеулі серіктестік өңірлік тестілеу орталықтары жауапты болады біз қазақстан республикасы білім және ғылым министрлігінің ұлттық тестілеу орталығына жүгіндік мы отвечаем да ұбт ға оның өтуіне сұрақтарына қатысты мәселелердің бәріне біз жауап береміз ал ғимарат пен техникаға ustudyдағы серіктестеріміз жауап береді сонымен қарағандыда электр қуатының өшуі расталды ал себебі қателіктер немесе қарапайым түрдегі тоқ желісі бойындағы апат ол сағат 10.24-те орналған. Обыты тапсыр тапсыру орталығы қазақстан көшесінде орналасқан және барлық жергілікті тұтынушылар сияқты үш санатқа жатат. яғни жөндеу уақыты бір тәулікке дейін созылады мұндай сәттерде орталықта логикалық түрде генератор болуы керек және белгілі болғандай ол бар екен нас генератор бізде генератор бар оны біздің электрик маман қоса алмады сондықтан да біз көмек көрсету қызметін шақырдық олар келгенше балалар ұзақ уақыт күтіп отыра алмайды ғой осылайша шаруашылық мәселелерден тестілеу бұзылды юсtudy компаниясы мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында тек ақпан айынан бастап жұмыс істейді және өңірлік орталықта бұған дейін де жарықты сөндірген бірақ бәрі бірден шешілді дейді енді тест тапсыру процесінде бір қатар басқа да шаруашылық мәселелер пайда болуда ну, вот мұның бәрі бізде бар көп қорытынды тестілеуден соң шығарылады ұбт барлық қазақстан бойынша 43 орталықта жүреді келесі жолы бәрі ескерілетін болады кіралібік плот наталі заяць пісінчарна.